Киелі Тараз өңірі. Ежелгі дәуірден, орта ғасырдан бүгінге жеткен тарихи мәдени мұраға бай жер. Халықтың бұл өлкені, әулиета деп атауының да бір себебі осында болса керек. 2000 жылдық тарихы бар Тараз, ұлы Жібек жолының бойында тұрғандықтан қолөнер, сауда орталығы болған. Жалпы Тараз қаласы бұл ұлы Жібек жолының бойындағы ең ірі қалалардың бірі болып табылады. Кезіндегі қарап көретін болсақ, мынау 6-шы ғасыр мен 12-шы ғасырдың аралығындағы Қытайдың, арабтың, парсылардың, византиялықтардың жазба деректерінде Қазақстанның оңтүстік өңіріндегі екі қала аталады. Бірі Тараз болса, екіншісі Түркістан облысындағы Ортағас Испиджаб қаласы, Сайрам қаласы қазір айтқан. Мына осы екі қаланың осыншалықты әлемге таралуы бұлардың белгілі бір дәрежедегі ұлы Жібек жолының бойындағы сауданың орталығы болғанда. Тек қана сауданың ғана орталығы емес, сол саудамен бірге ірі мәдениеттің, ғылым мен білімнің орталығы болғандығын көрсетіп отыр. Содан кейін екі қалада ұлы Жібек жолының бойындағы стратегиялық маңызы бар аймақтарда орналасқан. Мысалы, жалпы біз алып қараған кезде тарихтың өзінен білеміз, ұлы Жібек жолы Қазақстанның оңтүстігі арқылы 6-шы ғасырдан, біздің заманымыздың 6-шы ғасырынан бастап қарқынды жүре бастады. Қалалық мәдениеттің қалыптасуы, өркендеуі міне тікелей осы ұлы Жібек жолымен байланысты. 8-ші, 9-ші ғасырлардағы фарсылардың шайырларының да сол жырларында осы Тараз қаласы айтылады. Аңыз әңгімелерінде айтылады. Мысалы, Фердаусидің мөп-мөлдір көздің қарасын, Тараздан ғана табасын, сергітер жүрек жарасын деген сөздері осы Таразға қатысты айтылып отыр. Тараз өңірінде ежелгі заманнан, орта ғасырлардан жеткен тарихи, мыңнан астам тарихи мұра бар екен. Қара жердің астындағы бізге беймәлім жәдігерлер қаншама. Жалпы Тараз қаласының айналасында көптеген қасиетті орындар орналасқан. Енді оның барлығы да сол ислам өркениетінің осы Тараз жеріне келген уақыттан бастап, 9-шы, 10-шы ғасыр, одан кейінгі 11-шы ғасырдағы мына Қарахан әулетінің билеушілерінің ислам дінін мемлекеттік дін ретінде қалыптастырғаннан кейін исламдық сәулет өнерінің ерекше туындылары, зираттар, мазарлар, тағы сол сияқты кесенелер бой көтере бастаған болатын. Бұл өңірдегі киелі орындардың бірі 10-шы, 11-ші ғасырларда Талас өзенінің бойына салынған Тектұрмас кесенесі. Тектұрмас деген атаудың қайдан шыққаны жайлы аңыз көп. Филология ғылымдарының докторы, профессор Жанғара Дәдебаевтың айтуынша, әулиенің азан шақырып қойылған аты Сұлтан Махмұт. Ол сарайда бек болып, қызмет атқарудан бас тартып, әулиелік жолға түскендіктен ел оны Тектұрмас ата деп атап кеткен. Бір аңыз бойынша, Қарақан тұсында әскербасы болған Тектұрмас жол бойындағы жолаушыларды, керуендерді мұқият тексеріп, көңіліне жақпаған жүргіншілерді жазалап, шара қолданыпты. Сондықтан жұрт оны Тектұрмас деп атап кеткен дейді. Ал ендігі бір аңызда Тектұрмастың жаужүрек қолбасшы әрі ислам дінін уағыздаушы болғаны айтылады. Кесенені алғаш зерттеген шығыстанушы ғалым Василий Каллаур. Тектұрмас әулие жайлы жергілікті халық оның мазарына тәу етіп, құрмет тұтатыны жайлы дерек генерал-майор Черняев жазбаларында да кездеседі. Әулиенің Қарахан әулетіне күйеу болғаны туралы аңыз да бар. Жалпы мынау Тектұрмас әулие туралы мынау халық арасында әлі күнге шейін аңыз әпсаналар өріп жүр. Негізі бұл тұлғаның қазіргі уақытта біз осы аңыз әңгімелер қарайтын болсақ, қай уақытта өмір сүргені, қалай өмір сүргені, кім болғаны әлі күнге шейін нақтыланған жоқ. Бұл көбінесе мынау аңыз әңгімелерге сүйене отырып біз осы деректер іздеу арқылы аңыз әңгімелердің негізгі желісінде бұл кісінің кім екенін анықтаймыз. Жалпы осы халық арасындағы аңыз әңгімелерге қарайтын болсақ,
сол Карахан дәвре вақтында, яғни бұл 10-12 ғасырларда, нақты датасы да белгісіз, сол 10-12 ғасырлар вақтында осы маңда бір кісі өмір сүрген екен. Ол Карахан патшаның қолбасшысы, әр батыры, осындағы ел бастаған батыр тұлғалы адам болған екен. Ол осы өзіңіз көріп тұрған төбенің қасында осы өзінің кесенесі тұрған жерде жайлаған екен, осы жерде өмір сүрген екен, осы Талас өзенінің жағасында өзінің осы орны жайлау болған дейді. Ол кісінің бір артықшылығы халық арасында айтатын өте бір батырлығы. Кесененің 19-шы ғасырдың 80-ші жылдарында түсірілген фотосуреттегі көрінісінде астыңғы бөлігі 4 бұрышты, үстіңгі бөлігі күмбезді күйдірілген қызыл кірпіштен қаланған. Ғалымдардың айтуынша, кесене құрылысы 8-ші, 11-ші ғасырларда ислам діні таралмай тұрып басталған. Кесене 20-ші ғасырдың 20-ші жылдарының аяғында толық қиратылып, кірпіші қан зауытын салуға пайдаланылған. 1934-35 жылдары кешен қабырғалары бұзылып, ұрлана бастаған соң қоршалып, ескерткіш тақта қойылып, тиісті атауы жазылды. 2001 жылы археолог Итенов орта ғасырлық тектұрмас сәулет кешеніне зерттеу жұмысын жүргізді. 2002 жылы Тараз қаласының 2000 жылдығына орай мәдени мұрамызды қайта жаңғырту аясында кесене орта ғасырлық стильге тән жаңа үлгіде салынып, қайта қалпына келтірілді. Ал енді ғылыми деректерге келсек, осы орыс патшасы 1864 жылы қоқандықтарға қарсы соғыс жариялап осында келген кезде, Чернаев әскері келген кезде осы төбенің басында қоқандықтармен соғысқан болатын. Яғни осында орыс әскерлері өздерінің жаңағы зеңбіректерін орналастырып, қоқандықтармен осы Тараз қаласында қоқандықтармен соғысады. Сол кезде осы дөңнің басында орналасқан Тектұрмас әулиенің кесенесінің біраз жеріне жаңағыдай зеңбірек ноқтар тиіп бұзылып қирайды. Ал енді сол орыс империясы Тараз қаласын жаулап алғаннан кейін өздерінің шені шекпені тұлғасы Калаур деген мырзаны әулиеата оязының бастығы қояды. Ол кісі жалғыз ғана әскери шенді адам емес, осы тарихи мұраларды зерттейтін өнерпаз, осы тарихқа құмар, сондай бір тарихи мұраларды өзінің жан дүниесіне жақын тартып зерттеп зерделеп жүретін кісі болған екен. Сол кісі ең алғаш рет осы Тектұрмас сәулеге келіп, осының айналасындағы киелі қасиетті жерлерді зерттеп, зерделеп, осының басындағы шырақшыдан сұрап алып, сол деректерді жазып алған дүниелері қазір күнде бар. Олардың бәрі бізге бір дерек болып саналады. Және ол кісі өзінің осы жазып алған деректерінің барлығын сол кезде Түркістан археология әуесқойлары үйірмесі құрылған кезде сол жерге барып, әр сайын баяндап, соны қатқа түсіріп отырған. Енді сол Каллаурдың осы Тектұрмас әулиенің басындағы шырақшысынан жазып алған дерегі бойынша Тектұрмас әулиенің шын аты Сұлтан Махмұт хан деп аталады дейді. Тектұрмас әулие кесенесі Тараз қаласының оңтүстік-шығыс жақ шетінде, Талас өзенінің оң жағалауында, Тектұрмас тауының шыңында тұр. Қазіргі биіктігі 14 метр 54 сантиметр, ал ұзындығы 7 метр 5 сантиметр, ені 7 метр 5 сантиметр. Бастапқыда негізі бұл жерде шырақшылар үйі бой көтерген. Шырақшылар үйі мен әулие кесененің арасы 300 метр. Екі ортадағы жол тастармен қоршалған. Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрінің 2020 жылғы 14 сәуірдегі бұйрығы бойынша Тектұрмас кесенесі республикалық маңызы бар тарихи және мәдениет ескерткіштерінің мемлекеттік тізіміне енгізілген. Енді осы өңірдің халықтың аңызы бойынша айтуы бойынша осында үлкен жер асты жолы болған дейді. Тіптен кейбір нелерде аузынан кірген кезде ішіне үңгірдің ішіне тіптен бір 10-15 шақты аттыл адам сиятындай үлкен әрі қарай үңгір кететін болған. Және ол жол
осыдан кирип, анау Тараз қаласының орнында қазіргі Қарахан қасиетті бабаның қасына шығатын болған бір жол. Екінші жолы осы Талас өзенімен айналып, сонау қазіргі бізде Шаян аудандағы, Түркістан облысы Шаян аудандағы үлкен ақ мешіт үңгіріне барып тіреледі екен дейді. Екінші бір жолы оның шығысқа қарай Ақыртас қалашығына қарай шығып сол жақтан шығатын болған дейді. Әрине енді бұл жерасты жолының болуы тарихи деректерде негізінен белгілі. Оны көбінесе мынау қампатшалар, осы үлкен қалалар соққан кезде арнайы астынан ондай жер асты жолдарын соққан. Ол не үшін ол жаулаған кезде қалайда болған жағдайда қашып құтылудың жолын қарастырған. Бұл біздің тарихымызда мысалға мынау Отырар қаласында да кезінде болған деп есептейді. Негізі мынау өздеріңіз көріп отырған қазіргі мына кесене, Тектұрмас әулиенің басында тұрған кесене, бұл анау алдында осыдан 100 жыл бұрын, 200 жыл бұрын, 1000 жыл бұрын соғылған кезде бұл кесененің негізгі бағыты, ауызы Тараз қаласына қарап тұрған, ары қарай батысқа қарап тұрған. Ал жаңа айттым, өзі Ресей империясы келген кезде Қоқандармен соғысқан кезде бұл жерге зеңбіректің оқ тиіп, бұл бұзылып жартылай қирақ болған. Яғни аузынан бастап жартылай қирап, аузының қай жақта екенін білмегендіктен кейіннен бұны соққан кезде, тұрғызған кезде бұны 2000 жылдары осы Амангелді Момышев деген осы жерде кәсіпкер өзінің қаржысына осыны қайта тұрғызды. Сол кезде тұрғызған кезде бұның аузын бері қаратып, шығысқа қаратып тұрғызған. Тараздағы Қарахан баба Шах Мансұр әулие кесенесінің жанында Қарахан көшесінде күйдірілген кірпіштен өріліп, төбесі күмбезделген Дәуітбек кесенесі бар. Оның ішінде арабша сөздер жазылған үш сатылы тас қабір тұр. Жоғары сатыда бұл орын ұлы Меликтің, ғалымның, әділетті, Дархан, қанжар мен қауырсынның иесі, мейірімнің бұлағы, сенім мен адамгершіліктің тазартушысы, исламды қорғаушы, ғалымдар мен мұсылмандардың жебеушісі, әлсіздердің тірегі, сенім беруші, хандардың таңдауы, әлем құдайының таңдауы, барлық игі істердің иесі, әділдіктің бастауы, Алланың адал құлы, уақытты белгілеуші деп жазылған. Ал екінші сатыда мейірім аймағы, жақсы істердің иесі, Муваллик Барик, ұлы ойшыл, бақытты, Игбелхан Датбек, Исвағасала Ұлықбек Ноянның баласы, Ашшагита Джемат айының 8 жұмасы күнгі түн деп жазылған. Дәуітбек Шамансұр кесенесі туралы тұрғылықты ғылыми түрдегі зерттеу жұмыстары ол 19-шы ғасырдан бастау алады. Яғни Ресей патша өкіметінің осы өңірлерге қарай ғалымдарды жіберіп, сол өңірлердің тарихын, этнографиясын зерттеуге арнайы экспедициялар құлады. Солардың бірі 1895 жылғы Ташкент қаласында құрылған Түркістан археология әуесқойлар үйірмесі. Міне Бартль деген сол шығыстанушы ғалым осы өңірге ғылыми сапар шегет. Ол кісінің сол поездка от Чимкента до Әулиеаты деген ғылыми еңбегінде осы Чимкент пен Тараз қаласындағы орналасқан әулие жерлер туралы ең алғашқы жазба тарихи деректерді берген болатын. Ислам дінінің жергілікті халықтың ұстана отырып, оның ерекшеліктері, оның адамгершілік қағидаттары туралы бойына сіңірген Дәуітбек Шамансұр ислам дінін мойындаған, қабылдаған адам. Міне осындай қабылдап, исламның осы жердегі өркениетінің дамуына өзіндік ықпал еткен. Қайтыс болғаннан кейін де 1268 жылы жалпы ішінде құлыптасқа жазылған 1268 жылы ол кісі дүниеден өтеді. Өткеннен кейін жергілікті халық оны да пір әулие санап осы Шах Махмуд Қараханның қасына әкеп жерлеген екен. Содан кейінгі уақыттың өзінде де жергілікті халықтар әулие санап осы жерге әртүрлі жағдайдағы зиярат ету жұмыстарын жүргізіп отырды. Орта ғасырларда Тараз қаласының Рабат аумағында орналасқан Дәуітбек Шамансұр кесенесі 13-ші ғасырларға мерзімденеді. Ол Тараз қаласының қазіргі орталық бөлігінде орналасқан республикалық маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштерінің тізіміне 1982 жылы енгізілген.
Дәүетбек Шамансүр кесенесі өкінішке орай бастапқы бізге төрт таған түрінде ғана сақталған. Ал қазіргі көріп тұрған кесене 1906 жылы қайта тұрғызылған. Кесене төрт бұрышты шаршы тәріздес салынған. Төбе жағында екі аркалы мұнарасы бар. Кесененің ішкі жағында Дәуітбек Шамансұрдың қабыртасы орналасқан. Ол қабыртастағы жазуды ең алғашқы шығыстанушы ғалым Бартльд 1893 жылы оқыған болатын. Ол жерде қылыш пен семтердің иесі, жаны жайсаң момындардың жанашыр қорғаушысы 1262 жылы 31 наурызда дүниеден өткен деген жазба кездеседі деген мәліметтер кездеседі. Бұдан бөлек халық арасында Дәуітбек туралы аңыз әңгімелер де бар. Яғни Рабат аумағы тек қана Дәуітбектің ғана емес, онымен қоса Шам Махмуд Қараханның кесенесі орналасқан. Міне халық арасында Қарахан мен Дәуітбектің туыстық қарым-қатынасы бар деген мәліметтер де кездеседі. Оны бізде ең алғаш Таисия Николаевна Синигова өзінің орта ғасырдағы Тараз еңбегінде тағы бір дерекпен толықтырады. Яғни қылыш пен семсердің иесі 13-ші ғасырда қолбасшысы болған деген мәліметтер де бар. Бұрын кесене күмбезі жартылай иілген аркаға бекітілген төрт таған сипатында болған. Аркалар тастан қаланған тұғырға бекітілген. Кесене күйдірілген жалпақ кірпіштен қаланған. Есік жақтаулары ғана өрнектелген, мазардың іші крест формалы, қабырғасында қуыстары бар. 19-шы ғасырдың екінші жартысында кесене аркасына кірпіштен тіреу тұрғызылып, оңтүстік порталына екі минарет салынады. 1962-1981 жылдары Жамбыл өңдеу мекемесінің мамандары кесенені қалпына келтірген. 2002 жылы қаз қайта жаңғырту мекемесінің мамандары тағы да жөндеу жұмыстарын жүргізді. Қазір кесененің оңтүстік жағындағы өрнектелген есігінің екі шетінде екі мұнара бар. Пішіні тік төрт бұрыш. Ұзындығы 12 метр. Ені 10 метр. Биіктігі 12 метр. Есігі 1 метр 60 сантиметр. Ішкі жағында 4 аркасы бар. Дәуітбек кесенесі 1982 жылы республикалық маңызы бар тарихи мәдени ескерткіш ретінде қайта жөнделіп, Тараздың ежелгі ескерткіштері бағдарламасы аясында мемлекеттік қорғауға алынды. Ежелгі Тараз өңірінің бүгінгі бейнесіндей тек тұрмас этно-тарихи кешені де түркі тарихынан сыр шертетін қасиетті орындардың бірі. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі мәдениет комитетінің ежелгі Тараз ескерткіштері тарихи мәдени қорық музейі 30 республикалық маңызы бар ескерткіштердің тізіміне қарасты мекемелердің бірі. Яғни Жамбыл өңірінде жергілікті маңызы бар 711 нысан болса, 30 республикалық маңызы бар нысан бар. Одан бөлек халықаралық ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұралар тізіміне енгізілген 5 нысан орналасқан. Яғни ол жерде Ақыртас сарай кешені, Құлан қалашығы, Ақтөбе баласағын, Қостөбе және Өрнек қалашықтары. Қазіргі уақытта ол туристердің тартымды аймақтары ретінде 2014 жылы Доха қаласында Чаншан дәлізі бойынша трансұлттық маршруттар тізіміне енгізілген. Және одан бөлек бізде ежелгі Тараз ескерткіштері тарихи мәдени қорық музейінде 30 республикалық нысандардың өзі бірнеше түрге бөлініп қарастырылады. Ол жерде археологиялық ескерткіштер, архитектуралық ескерткіштер және монументалды ескерткіштер бар. Біздің қазір көріп тұрған Қарахан, Дәуітбек, Айша Бибі, Баба Джахатун, Тектұрмас кесенелері ол біздің архитектуралық ескерткіштер тізіміне енгізілген. Тарих тоқтамай. Жаманы уақыт дауылына, қар жаңбырына төтеп бер алмай, жақпар тастардың астында қалса да, жақсысы келер ұрпақтың көңіліне шуағын сүріп, мәңгі жасай. Өйткені ол бізге бабаларымыз ғасырлар қойнауынан жолдаған
асыл мұра, киелі аманат.